Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі онлайн сабағымыздың тақырыбы операциялардың жіктелуі. Сабағымыздың мақсаты операциялардың негізгі түрлері және жіктелу принциптерін түсіндіру. Екінші, радикалды, полиактивті, диагностикалық, шұғыл жоспарлы, қансыз, инструменталдық операциялардың айырмашылығын түсіндіру. Операциялардың жіктелуі барлық операциялар негізгі екі топқа бөлінеді. Қанды операциялар терінің шырышты қабықтардың бүтіндігінің бұзылуымен және тамырдан қан кетуімен сипатталады. Екінші, қансыз операциялар, мұнда дененің сыртқы жамылғыларының бүтіндігі бұзылмайды. Мысалы, шыққан буынды орнына салу, зонд жіберу, эндоскопия, катетеризация, таңғыштарды салу және тағы да басқа. Мақсатына байланысты операциялар емдік және диагноздық, яғни ауруды анықтау болып бөлінеді. Одан басқа да түрлері бар. Экономикалық, тек қана шаруашылық қажеттілік бойынша жасалады. Мысалға, пішу, эксперименталдық, тәжірибелік қою, аурулардың үлгілерін құрастыру. Физиологиялық дегеніміз тәжірибелердің мақсаты мен организмнің тіршілік әрекеті немесе оның ағзаларының қызметін зерттеу үшін жасалады. Емдік операцияларды жасалу жылдамдық дәрежесіне қарай шұғыл, экстремдік, жедел және шұғыл емес, жоспарлы деп ажыратады. Шұғыл, экстремдік операциялар жануарлардың өміріне қатер төніп тұрған жағдайда жасалады. Мысалға, асфиксия, қанып кету, мүшелер қысылып қалса, ішкі мүшелер түсіп қалғанда, немесе тағы да басқа жіті тимпания кезінде осындай жағдайларда қолданады. Жедел операцияларда осы жоғарыда аталған жағдайларда жасалады. Бірақ олар жоғарыда мал өміріне қатер төндірмесе, операцияға барлық дайындық жасалып барып жасалады. Дегенмен операция жасалмай тұрып ұзақ мезгілге қалдырса, ауру жылдам дамып, мал өлуі мүмкін. Оларға қатерлі ісіктер жатады. Олардың дамуына байланысты метастаздар өршуі болады. Операциялардың көбісі асығыссыз, жедел емес, жоспарлы болады. Оларды алдын ала жоспарлап, шаруашылық құндылығына және жануарлардың денсаулығына зиян келтірмейтін мезгілде әдеттегідей өткізіледі. Операциялар бағытына қарай радикалдық болады. Яғни олардың мақсаты аурудың себебін толық жою, ауру ошақтарын толық алып тастау. Мысалға, ісіктер, жаман түзілістер, зақымдалған тіндер. Келесі, паллиативтік. Олардың мақсаты әртүрлі жолмен аурудың қауіпті және ауыр симптомдарын жеңілдету және уақытша жойып, ауру малдың және оның шаруашылық құндылығын ұзарту. Мұндай операцияларға трахеотомия, шеменге жиналған сұйықтықты сыртқа шығару, нефроктомия, уретротомия және тағы да басқа жатады. Егер инфекция түспеген ұлпа немесе ағзаларға операция жасалса, оны таза немесе асептикалық дейді. Басқа жағдайларда операциялар іріңді деп саналады. Пластикалық операциялар зақымдалған ұлпалардың немесе бүлінген ағзалардың пішінін немесе қызметін қалпына келтіру үшін жасалатын операциялар. Қазіргі кезде кең орын алып келе жатқан операциялардың бірі косметикалық операциялар. Иттердің құлағын немесе құйрығын кесу, тұлғаның әр аумағын әшекейлеп сымбаттау сияқты тағы да басқа жатады. Операциялардың көпшілігі бір кезеңде орындалады. Бірақ мал әлсіз болғанда, қан көп кету қаупінде, естен тану, шок, даму қаупінде және басқа да асқынуларда кейде операцияны екі кезеңде жасайды. Оны екі кезеңді операция деп атайды. Хирургиялық операцияның мазмұны, яғни операцияның орындалуы үш жүйелі әрекеттерден тұрады. Оперативтік жету, оперативтік әдіс, операцияның қорытынды кезеңі. Оперативтік жету дегеніміз операцияның зақымдалған ағзаны және дерттенген орныңды, тері және шырышты қабықтардың бүтіндігін босып ашу бөлігі.
жету тілігінің көлемі ұлпаларды ең аз зақымдап кесілген тілік арқылы кесуге арналған ағзаны көзбен шолуға болатындай болу керек. Бірақ кейбір жағдайларда ішкі мүшелер жылжығанда операция жасайтын орынға жетуге патологиялық қуыршақтар кедергі жасайды. Оперативтік жету бірталай қиындықтарға соқтырады. Сол себептен оперативтік жету және тілу орны операция жасау барысында толық шешіледі. Келесі оперативтік әдіс ауруға ұшыраған ағзаға әрекет ету. Мұнда зақымдалған мүшелерге өте мұқият болып, оның бүтіндігін және тіршілігін, әрекетін бұзбай сақтауға тырысу қажет. Бұл хирургты физиологиялық ойлауға, ал операцияны анатомиялық жасауға міндеттейді. Операцияның қорытынды кезеңі бұл тігістерді салу, тану, дренаж кіргізу, кейде арнаулы ортопедиялық тағалау әрекеттері. Кейде операциялардың бірінші, екі кезеңінің бірін шектеуге болмайды. Абсцессті немесе қаяуды тіліп ашу, жарақаттың тесігін кеңейту сияқты. Орындалатын хирургиялық операциялардың өз аттары болады. Олардың барлығы операция жасалатын ағзалардың латын немесе грек атаулары термин түрінде қолданылады. Яғни оперативтік әдіс аталып қосылады. Осыдан руменотомия, яғни мес қарынды тілу, уретротомия, жасанды несеп шығаратын тесік жасау, энтерэктомия, ішекті кесіп алу, колпотомия, қынап қабырғасын кесу, гистерэктомия, жатыр кесіп алу. Яғни грек, латын тілінде аударғанда осындай мағыналар білдіреді. Қорытындылай келе, қорытынды кезеңде хирург қан кетуді толық тоқтатып, операция аймағын мұқият тексереді, жануар анестезиядан дұрыс шығарылып, оның жалпы жағдайы бақылауға алынады. Осы барлық шаралар операциядан кейінгі асқынуларды болдырмауға, жануардың қалпына тез келуіне және операцияның тиімді болуына мүмкіндік береді. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.